Қайырлы кеш, қадірлі ағайын. Әдеттегідей жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы мәліметтерге сәйкес, COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны елімізде 1362 адамға жетті. 277 адам емделіп шықса, көз жұмғандар саны 17. Қадірлі ағайын, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Сондықтан қандай да бір көкейге сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөмірі экранның төмен жағында көрсетілген WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін қызмет етеді. Хат жолдаңыздар. Ал бүгінгі студия қонағы Талдықорған қаласының халыққа қызмет көрсету бөлімінің басшысы Талғат Бейбіт Мырза. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Алдымен бейне сюжет көріп алайық, содан кейін сұхбатымызды бастаймыз. Елдегі төтенше жағдайға байланысты 20 күннен бері республикадағы барлық халыққа қызмет көрсету орталықтары қашықтан жұмыс жасап жатыр. Алматы облысындағы 24 орталық осы жүйеге көшкен. Қызметкерлер уақытша үйлеріне қайтарылды. Енді тұрғындар қажет құжаттарды EGOV, EGOV Mobile портал арқылы алады. Жігіттер әбден дұрыстап түсіндірді. EGOV-қа кіресіз деді, кілтіңіз болса, кілтіңізбен ашып, жаңағы өзіңіздің шаруаңызды шеше аласыз деді. Автокөлікті атынан шығару, айыппұлдарын төлеу және жүргізу куәлігін алу сынды қызметтер де онлайн режимге көшірілді. Халыққа қызмет көрсету орталығында 4 қана қызметкер орнында отырып жұмыс жасайды. Олар дайын құжаттарды беріп отырады. Түске дейін және түстен кейін ауысыммен істейді. Азаматтар құжаттарын мекеме сыртында күтеді. 21 наурызға дейін өткізіп қойған құжаттардың дайындығын бүгінгі таңда алуға болады. Ол сағат 9-дан 5-ке дейін қызмет жасайды, және сенбі күні сағат 9-дан 2-ге дейін жұмыс жасайды. Төтенше жағдайға байланысты төлқұжат, жүргізу куәлігі және тағы басқа құжаттардың мерзімі өтіп кеткен жағдайда азаматтар айыппұл төлемейді. Бұл 1 мамырға дейін уақытша қабылданған шешім. Сондай-ақ онлайн қызметті білмейтін азаматтар үшін арнайы колл-орталықтар тегін қызмет көрсетеді. Алматы облысындағы 14-14 байланыс орталығында 150-ден аса оператор жұмыс істейді. Олардың 62-сі телефон, ал қалған 93-і бейне қоңырау арқылы тұрғындарға кеңес береді. 26 наурыздан бастап 50 мыңға жуық өңір тұрғыны колл-орталық қызметін пайдаланған екен. Через телефон заходите на Play Market либо App Store, там закачайте приложение Telegram. Халыққа қашықтан қызмет көрсетіп отырғандардың бірі Диляра Ахмет. Ол 2015 жылдан бері халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс жасайды. 100-ге жуық звонок түседі. Оның көбінесе 42500 туралы сұрақ көбінесе кездеседі. Әлеуметтік көмек туралы. Үш қыздың анасы осылайша үйде отырып жұмыс істеудің де өзіндік қиыншылықтары бар екенін жасырмады. Дегенмен елдегі жағдайға байланысты уақытылы тұрғындар сауалына жауап беру міндет екенін де естен шығарған емес. Отбасымен бірге ол төтенше жағдай талаптарын қатаң сақтап отыр. Мамам бұрында жұмысқа баратын, ол қазір үйде жұмыс істейді. Біз мамамызға мешат етпейміз, апамызға көмектесеміз. Үй жинауға сіңілдеріме де айтып қоям, үстіне бармаңдар, мамам жұмыс істеп жатыр деп. Талғат Мырза, сіздердің қызметтеріңіздің ауыр онлайн түріне өткенін балада түсініп жатқан сияқты сюжеттен өзіңіз байқап көрдіңіз ғой. Енді облыс бойынша 20 мыңға жуық адам жаңағыдай осы қызметке жүгінген деп жатыр. 26 наурыздан бастап төтенше жағдайға байланысты сіздерге азаматтар міндетті түрде барып жаңаға қызмет алатын еді, бірақ қазір барлығы онлайн жұмысқа көшті ғой. Сонда кез келген қызмет түрін қазір онлайн шешуге болады ғой, оған толық мүмкіндігіміз бар ма? Яғни саламатсыздар ма? Қазіргі таңда өздеріңіз жаңа көргендегендей бүгінгі біздің халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы өздеріңіз көрдіңіздер. Барлық қызметтер электронды түрде через EGOV дейді ғой, электронды үкімет порталы арқылы жүргізіліп жатыр. Ешқандай қиындық жоқ, барлығы өз деңгейінде жүргізіліп жатыр. Бар болғаны әр азаматқа өзіне жаңағы жеке дейді ғой, электрондық цифрлық қолтаңбалыса болғаны. Қазір ол туралы айтатын боламыз. Бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Менің сұрағым мына, жеке куәлігімді жоғалтып алып едім, соны қалай енді орнына қойдыра аламын, қайтын жасай аламын, соны сұрайын деп мына карантин кезінде шыға алмаймыз үйден.
Жақсы апай. Сұрағыңыз түсінікті. Я, мұндай азаматтарымызға қалай көмек береміз? Егер де бұл кісі жеке куәлігін жоғалтып алған болатын болса, бұл бойынша бұл кісі арыз жазалады. Электронды түрде. Және жүзеке жоғалтқан бойынша. Және де мына қазіргі төтенше жағдай кезінде бұл кісі жеке куәлігін алуға мүмкіншілік болмай тұр. Себебі онлайн ретінде жеке куәлік алуға қазір рұқсат жоқ. Мүмкіндік жоқ. Мүмкіндік жоқ. Яғни қалайына төтенше жағдай қазір бітеді, карантин дейміз ғой. Сразу біздің орталыққа келіп арыз жазып, ешқандай қиындықсыз жеке куәлігін алуға рұқсат бар. Онлайн түрде жаңағы арыз өткізу ондай мүмкіндіктер жоқ. Тек қана сіздерге бару керек қой, иә? Онлайн түрде қазіргі төтенше жағдай кезінде онлайн түрде мүмкіндік болмай тұр жеке куәлік ауыстыруға, алуға. Себебі біздің жұмыс толық тоқтатылған. Онлайн ретінде осы жеке куәлікке қатысты тек қана жүргізуші куәлігін алуға болады онлайн түрде. Енді мынау азаматтарымыздың арасында жоғалтып алғандардан бөлек жаңағы уақыты өтіп кеткендер де бар. Жаңағы жеке басын куәландыратын құжаттың. Ол азаматтар не істейді? Қалай болады? Бұл азаматтар, яғни осы сұраққа қатысты өте орынды сұрақ. Қазіргі көп біздің кол орталыққа да біздің жаңа қызметкерлерге қойылып отқан сұрақ осындай көп. Себебі бұл кісілер осы төтенше жағдай кезіндегі уақытта егерде жеке бас куәлігін уақытын асырып алатын болса, ешқандай да оған айыппұл салынбайды. Яғни бұл жаңағы төтенше жағдай біткеннен кейін карантин дейміз ғой, біздің орталыққа келіп ешқандай кедергісіз ауыстыруға болады. Бұл ол осы орталықта төтенше жағдай болып отқан осы орталықта қандай да бір жағдай жасаса, бұл куәлік негізі куәлік болып саналады. Демек айыппұлдың ешқайсысы төленбейді. Төленбейді. Тек төтенше жағдай уақыт аралығында ғана. Аралығында ғана. Иә, оған дейінгі болса айыппұл есептелінетін шығар. Оған айыппұлға біздің орталықтан қатысы жоқ. Бұл куәлікті көші-қон полициясы қызметкерлері қабылдайды ғой. Сол кісілер шара қолданады. Жақсы, Талғат мырза, көрермендеріміз үшін анықтап кетейікші. Біз дәл қазір төтенше жағдай уақытында онлайн қызметке өткеніміз ең басты сақтық шарасы үшін. Бұл вирусты кеңінен таратпау мақсатында. Онлайн үйде барлық отырып жұмыс жасап жатыр. Дәл қазіргі уақытта халыққа қызмет көрсету орталығы жұмыс істеп тұр ма? Қазіргі таңда мына төтенше жағдай енгізілуіне байланысты 20-сына дейінгі, 26-сына дейінгі, наурызына дейінгі өткізілген барлық құжаттарды, тек қана құжаттарды беру жұмысы ғана жүргізіліп жатыр. Қанша маман жұмыс істеп жатыр? 4 маман 2-2-ден ауысыммен 9-дан кешкі 5-ке шейін қызмет жасайды. Сенбі күні 9-дан 2-ке шейін ғана қызмет жасайды. Қалған қызметкерлердің барлық деректері және өздеріңіз көргендегіндей онлайн және видеосы бар, онлайн жаңағы СИП телефоны бар, үйде онлайн ретінде қызмет атқарып отыр. Яғни жұмысымыз біздің қазіргі таңда тек қана құжаттарды беру жұмысы ғана жүргізіліп жатыр. Былайша айтсақ, толық онлайн жұмысқа көшкенбіз деп айтуымызға да болады. Қашықтан. Иә. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейік. Кеш жарық көрермен. Алло. Сіз байланыстасыз. Ассалаумалейкум. Уағалейкумассалам. Тыңдап тұрмыз. Мына сөйлесіп отырған Аягөз қаласынан Шығыс Қазақстан облысы. Мен мына машина сатып алып едім. Он соны оформлять етуге және нөмір ала алмай отырмын. Қалай, қай жерге барам? Мұнда сомға бұрын алатынбыз, сомда сом айтады, бізде қазір жоқ, дейді. Рахмет көрермен сауалыңызға. Шығыс Қазақстан өңірінен хабарласып отыр екен көрерменіміз. Көлік алуы мәселесіне қатысты. Саламатсыз ба? Бұл сұрақ осы кол орталығына тоже жиі түседі. Ешқандай қиындық жоқ. Яғни бұл кісінің сұрағына жауап қайтаратын болсам, автокөлік иесі жаңағы автокөлік жаңағы сатып алатқан адамның электрондық цифрлық қолтаңбасы болу керек. Екеуі бірдей егов портал арқылы заявка береді, өтініш. Бұл кісі жаңағы сатуға, ана кісі сатып алуға. Ең қорытындысы жаңағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы дейді ғой. Соның ВДЧ-сынан барып алады. Дайын құжаттардың бөлімінен жаңағы дайын нөмірін. Бірақ жаңағы машинаны сатқан азамат машинаның екі нөмірін и техпаспортын барып өткізу керек. Демек екі тараптында электрондық цифрлық қолтаңбасы болуы міндетті. Ал енді дәл қазір өзекті болып тұрған осы электрондық цифрлық қолтаңбаны алудың жолын түсіндіріп кетіңізші көрермендерімізге. Бұл әлі де қиындық тудырып жатыр. Қазіргі таңда біздің жаңағы тағы да қайталап берейін, біздің
қашықтан қызмет көрсетіп отырмыз ғой. Сонда біздің қол орталыққа ең біздің өзекті мәселе осы түсіп отқан сұрақ осы. Қалай мен электрондық цифрлық қолтаңбаны аламын, ала алмай отырмын деген. Яғни оған толыққанды жауап қайтаратын болсам, ең бірінші біздің бастама. Қазір телефон арқылы, яғни оның ішінде ЕГОВ порталына кіреді. Кіргенде электронды ассистент деген бар. Сол түбірді басады. Немесе өзінің үйіндегі телефоны, жаңағы компьютері дейді ғой, ноутбук. Сол жерден тоже порталға кіреді. Порталдың ішінде жаңа электрондық ассистент деген. Оны басады. Басқаннан кейін, яғни жаңа қашықтан қызмет көрсетіп отырды қызметкерлер. Ол белгілі, ол Талдықорған емес, белгілі Семей. Ешқандай арағасы жоқ. 14-ті қал орталығынан ол мүмкін біздің орталыққа түседі. Ол қызметкер, ол кісімен видео арқылы сөйлеседі. Яғни бірінші өзінің ұялы телефонына азаматтардың мобильдік базасы дейді. Соны тіркеу керек. Бір реттік пароль. Орнату керек. Оның орнату ешқандай қиындығы жоқ. Өзінің біздің яғни қашықтан жаңағы телефонымен, яғни немесе өзінің жаңағы компьютерімен веб-камера болу керек. Сол кезде біздің қызметкерді көреді. Бізде сол кезде біздің қызметкерлердің қала орталығының бірнеше сұрақтары бар. Яғни ол жерде өзінің бірінші РСН номерін тереді. Екінші өзінің толық ақпарат өзінің жаңағы телефон номерін тіркеу керек. Телефонда единица болу керек. Сол телефон номерін тіркейді. Тіркегеннен кейін ол кісінің жаңа біздің қызметкер қол орталығының қызметкері ол кісінің бет бейнесін түсіреді. Одан кейін жеке өз куәлігін түсіреді. Одан кейін бұл кісінің телефонына SMS код түседі. SMS кодтың біздің қол орталығының қызметкері тіркейді. Тіркегеннен кейін бұл кісінің телефонында, яғни азаматтық жаңа орысша айтқанда БМГ дейді. База мобильных граждан. А біздің қазақша айтқанда азаматтардың мобильдік базасы дейді. Яғни бұл екінші шағы электрондық цифрлық қолтаңба алуға уже рұқсат келеді. А көп азамат түсінбейді, сразу звондайды, маған электрондық цифрлық қолтаңба дейді. Ал кедергісі осы да. Яғни бірінші азаматтардық мобильдік граждан базасын тіркеу керек. Екінші өзінің компьютерінде жеке кабинет дейді ғой, папка ашу керек. Папка ашқаннан кейін екіншісі жаңағы электрондық үкімет порталының ЕГОВ-тың бет пернесінде қашықтан жаңағы электронды цифрлық қолтаңба алу деген нүктесі тұрады. Соны егер де сол тармақшаны басатын болса, автоматом ол кісіге жаңағы ашқан өзінің жеке кабинетіндегі папкасына электронды цифрлық қолтаңба түседі. Болды. Талғат мырза, енді мынаны айтыңызшы, 14-14 сіздердің қауырт желі. Дәл қазір шектен тыс адамдардың жаңағы мынау 42500-ге қатысты да басқа да шаруаларға қатысты да шектен тыс қоңыраудың көп болған себепті кешуілдетіп жұмыс істеп жатыр. Бұған түсе алмаймыз, жауап ала алмаймыз деген азаматтардың қатары көп. Осы 14-14 қауырт желісінен басқа сіздердің басқа да байланыс нөмірлеріңіз бар ма? Тек қана қала орталығы жаңа сұрағыңыз орынды. Бұл бұғанға дейінгі де қала орталық жұмыс жасаған. Бірақ осы төтенше жағдайлар енгізуіне байланысты біздің қызметтің барлығы онлайн режимге көшті ғой, жаңа режимге, форматқа. Осыған байланысты қазір жер жерден қоңырау көп. Соған байланысты 14-14 қала орталығында қоңырау көп, бірақ звондауға, қоңырау шалуға тырысу керек. Бұл жаңағы 14-14-ке тек қана жұмыс уақытында ғана хабарласу керек пе, жоқ күнделікті бұл қабылдай береді ме? Жұмыс режимі сағат 9-дан кешкі 8-ге шейін үзіліссіз. Көбінесе көрермендеріміздің түсінбей жататын сұрақ. Және де жаңа толықтыра кеткен, біз қазіргі кезде жексенбі күнде де шығып қызмет атқарып жұмыс. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Аға, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Аға, сәлеметсіз бе? Мен жаңа тыңдап едім Талдықорған қаласынан. Менің төлқұжатымның уақыты өтіп кетіп тұр. Сондықтан маған қазпочтаға барып счет ашайыншы деп едім. Төлқұжатымыздың уақыты өтіп кетті дейді. Сол 42500 теңге ғой сұрағым. Не істеуге болады? Мына удостоверениемді соңға барсам дайын документтерге беріледі екен. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Жаңағы бұл кісінде сұрақ өте орынды. Жаңа қайталап кеттім ғой. Енді счет ашуға екінші банк деңгейдегі қызметкерлерге біздің олардың қызметтері қалай екенін білмеймін. Бірақ дегенмен де біздің қазіргі таңдағы бұл кісінің жаңағы жеке өз куәлігінің уақыты өтіп кетіп тұр ғой. Соған байланысты мен өзім ойлаймын, сол жақта жолығу керек, арызын жазу керек или
бізге қатысты сұрақ болғаннан кейін енді біз шот ашпаймыз ғой, біз тек қана жеке басы куәлік ғана ауыстырамыз. Бұл енді жұмыспен қамту орталығының жауап беретін сұрағымыз сонда. Бұл енді қазпоштаға деп тұр ғой бұл кісі. Бұл кісінің қазпоштаның қал орталығы болса, соған хабарласу керек. Сол ма деп ойлаймын. Өйткені қазпоштаның жұмысына біздің халыққа қызмет ететін жұмыс араласа алмаймыз ғой. Біздің міндетіміз тек қана бұл кісіге жеке басы куәлік ауыстырып беру. Алдына төтенше жағдай кезінде біз ауыстыра алмай тұрмыз. Ал енді ол кісілердің қазір негізгі енді айтылды ғой, жеке басы куәлік төтенше жағдайға уақытында уақыт егерде өтіп кететін болса, бұл жаңағы саналады деп. Сіздермен, мәселен, еңбек министрлігімен мынау сіздердің жұмыстарыңыздың араларыңызда қандай да бір келісімдер жүргізілген ба? Мәселен, азамат 42.500 теңгені алғысы келеді, бірақ оның жеке куәлігінің уақыты өтіп кеткен. Бұны жаңа ескермеу, төтенше жағдай уақытында беру деген сынды. Ол сұраққа алатын болсақ, біз осыған дейін, жаңа төтенше уақытқа дейін, егер де жеке куәлігінің уақыты өтіп кетсе, біз электронды цифрлық қолтаңба жазбайтынбыз. Қазіргі таңда осы төтенше жағдай орталығында жаңағы уақыт өткеніне байланысты біз кілт жазып отырмыз. Яғни. Демек рұқсат бар. Рұқсат бар. WhatsApp әлеуметтік желісінен де хабарласқан, хат жолдаған көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіздер ме? Ажырасу үшін қайда арыз береміз дейді. Яғни 14-14-ке хабарласады қал орталығына. Ол жақтан жаңағы бірінші электронды цифрлық қолтаңбасын алады. Электронды цифрлық алғаннан кейін электрондық үкімет порталы арқылы, ЕГОФ арқылы екеуі де өтініш беруге болады. Жақсы, түсінікті. Енді мынау дәл қазіргі уақытта бұған дейін зейнетке шығам дегендердің барлығы сіздерге барып тікелей қызметтеріңізді алатын еді. Мына уақытта зейнетке шығам деген азаматтарымыз қалай жүзеге асады? Қазіргі таңда зейнетке шығу азаматтарымыздың сұрағы көп. Бұл бойынша ешқандай қиындық жоқ. Жаңағыда тағы да қайталап кететін болсақ, электрондық цифрлық қолтаңба алу керек. Одан кейін электрондық үкімет порталы ЕГОФ арқылы тармақша бар. Электронный обращение дейді. Электрондық арыз беру. Электрондық арыз береді. Ол арыз біздің облыс орталығына келіп түседі. Сол бағдарлама арқылы бізге электрон түседі. Біз оны өңдейміз. Уәкілетті органға жібереміз. Жібергеннен кейін бұл кісіге жаңағы тағайындалған пенсиясы арқылы SMS хабарлама түседі. Қиындық жоқ. Ешқандай қиындық жоқ. Тек қана тағы да қайталап кетейін, электрондық цифрлық қолтаңбасы болса болған. Және де бұл жерде тағы да бұл ашып айта кетейік. Бұл кісіде жаңағы өзінің құжаттары ғой, өтсетін трудовой книжкасы бар, 20 сандық жүйесі бар. Өзі электрондық үкімет порталына кірсе, перешінме барлығы жазылып тұр. Қандай құжаттарды керегінің барлығы. Бірақ соның бәрін PDF форматта сканерлеп, жаңағы өтінім беретін өзінің компьютеріне, бұл кісі жеке кабинетіне соны прикрепление жүктеу керек. PDF форматта жүру керек. Өтінішпен бірге. Бұл енді дәл қазір мынау сіздердің жұмыстарыңызға қатысты әртүрлі сұрақтар күнделікті мынау біздің байланыс нөмірімізге, редакциямызға хабарласады, сондай-ақ жаңағы әлеуметтік желіге де келіп түсіп жатады. Соның бірі мынау төтенше жағдай уақытында жер алып, үй сатып жатқандар біз қалай жаңа құжатымызды рәсімдейміз деп жатады. Ол кісілерге де, ондай көрермендерімізге де түсіндіре кетсек, бұл қалай жүзеге асады, қалай жүргізу керек? Бұл қазіргі таңда жаңағы төтенше жағдай кезіндегі бұл қызметтің барлығы қазір жергілікті нотариустар дейміз ғой. Нотариустардан қиындықсыз өтіп отыр. Электронды түрде. Қазір нотариустың барлығы жұмыс істеп тұр ғой бізде. Жұмыс істеп тұр. Шектеу уақыттары бар шығар. Бірақ осы жаңағы сіз айтқандағыдай үй сатып аламын десе болса, нотариустар арқылы қызмет жүргізіліп отыр. Талғат мырза, Нұр Сұлтан қаласына карантин жарияланған уақытта қателеспесем, Алматы ауданының халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері жаңағы ортада ешқандай залалсыздандыру жұмысының жүріп жатпағанын, жаңағы бетпердемен, антисептикпен қамтамасыз етпегеніне наразылық болып еді. Дәл қазір сіздерде қызмет етіп жатқан төтенше жағдай уақытында 4 маманға сіздер қандай жаңағы залалсыздандыру шарасын жүргізіп жатырсыздар? Олар бетпердемен қамтамасыз етілген бе? Сақтық шаралары қалай сақталған? Қазіргі таңда Алматы облысы бойынша барлық осы қалай төтенше жағдай кезеңі енгеннен бастап біздің орталықтың басшыларына тапсырмасына сәйкес каждый орталықта кіреберістен бастап антисептик орнатылған. Күніне 3 рет, 2 рет
зарарсыздандырган жумуштар жүргүзүлөт. Жана да кар кызматкерге маскасы күнүнө 2 ирет ауыстырылат. Жана да ар кызматкердин колунда тагы да өзүнүн колун зарарсыздандыруу куралы бар. Жана да кызматкерлердин жанагы температурасы текшерилип турат. Күндөлүктө. Сактык чаралары өтө катаң жүргүзүлөт. Жаңагы кызмет алууга барган құжаттарын алуға барған азаматтар бұл мекеменің ішіне кірмейтін шығар. Жаңағы 26-сына дейінгі, 26 наурызға дейінгі өткізген азаматтардың құжаттары жаңа беріліп отыр ғой. Сағат 9-дан 5-ке дейінгі. Бұл жердегі жаңағы айтып кететін жағдай болсын, сақтық шаралары көрсетілген, дегенмен де халық арасында түсіндіру жұмыстары жүргізіліп отыр. Ол жақта 2 метр қашықтық сақтаймыз. Халық біздің орталыққа кірмейді, яғни сырттан қызмет көрсетеді. Біздің қызметкерлер 2 метр қашықтықтан өзіміздің көрсетілген границамыз бар, сол жерге барып, халық кім келіп тұр, жеке бас көлігін алып, қолына жаңағы расписка дейді, қол хатын алып, тексеріліп, өз заңды сақтық шаралары бойынша көрсетіліп, қызметші көрсетіліп отыр. Өте жақсы. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейік. Сәлеметсіз бе көрермен? Саламыз. Мына мен балаларға пенсия алып жүрген карточкамен. Бұл қарчықтың сұрағы мұна март айында өліп кесті, үшінші айда. Оны енді, я пенсияны да аламай отырмын балалардың, я істеп атқан жұмыс жоқ. Қазір сонның бәрі жабық, сонға барып, екінші шөт ашты маған, осы Алматыға көшіп кеткен соң. Ол екінші шөт ашып, мен сонға барып, зәйізмен жазу керек. Ба, қазір сонның бәрі жабық. Компьютермен жаз деп, менде компьютер ондай жоқ. Оны мен нете алмайм, жаза алмайм, телефонда әрең нете алмайм. Соған қандай ақыл бересіздер? Қайда нерімсам болады? Мысалы, пенсиямда ағаным жоқ балалардың отырып. Рахмет, көрермен хабарласқаныңызға, сауалыңызға міндетті түрде жауап беретін боламыз. Талғат мырза, мәселен, жұмыспен қамту орталығында жаңағы үйінде компьютері жоқ, я болмаса үйінде интернет желісі істемейтін азаматтар сол мекемеге барып, өзін-өзінің қамтамасыз ету бұрышында отырып, барлығы жағдайды шешетін еді. Ал енді дәл осы хабарласқан көрерменіміз сияқты азаматтарға қандай да бір жағдай қарастырылған ба, және бұл кісі ендігі өзінің мына қиындықты қалай шешеді? Мына төтенше жағдай кезінде егер де мына кісінің сұрағына түсінетін болсақ, бұл кісі қазір карточкасын жоғалтып алдым деп тұр. Және өзінің зейнетақы алатын карточкасын. Енді ол карточкасын алу біздің халыққа қызметкердің құзырына кірмейді. Біздің құзырымызға, біздің жұмыстан тысқары сұрақ болып тұр. Бұған жауап бере алмаймын. Сіздер тек қана зейнетақыны жаңағы құжаттарын рәсімдейсіздер. Рәсімдеуге ғана. Жақсы. WhatsApp әлеуметтік желісінен хат түскен екен. Қадірлі көрермен, тағы да ескерте кетейін, кешелі бері осы мәселені айтып келе жатырмыз. WhatsApp әлеуметтік желісіне тек қана хат жолдаңыздар. Ал біздің байланыс нөміріміз қоңырау шалу үшін 400109 сол бойынша хабарласыңыздар. Келіп түскен хаттың бірі: менің жаңағы жергілікті тіркеу пропискам Алакөл ауданында дейді. Өзім қалада тұрамын. 30-шы сәуір күні жеке куәлігімнің уақыты өтеді. Өзім зейнеткермін. Не істесем болады дейді. Сұрағыңызды қайталап берсеңіз, бұл кісінің Алакөл ауданында тіркеуде. Бірақ өзі қалада тұрады. 30-шы сәуір күні жеке куәлігінің уақыты өтеді. Өзім зейнеткермін дейді. Жақсы, түсінікті. Яғни мен түсінгенім бойынша, бұл кісінің қазіргі жеке бас куәлігінің уақыты біздің қазір төтенше жағдай кезіндегі аяқталғанға дейін соған түсіп тұр ғой. Яғни Алакөл емес, егер бұл кісі талдығы құрамында болса, біздің орталыққа келіп, төтенше жағдай біткеннен кейін, карантин біткеннен кейін ауыстыруға болады. Ешқандай қиындық жоқ. Оған ешқандай пропискінің қазіргі таңда мекенжайдың қай жер екенін оған керек жоқ. Яғни бұл кісі Алакөлде болса, қазір талдығы құрамынан кейін ауыстыруға болады. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз. Мен Панфилов ауданы, Алматы облысы, Абат ауылынан хабарласып едім. Мен удостоверениямды алған болатын жақында болғанда 19 мені тіркетпеген деп хатты, соны қалай мен тіркетпеймін деймінді барып соңынан алдым. Көрермен, мүмкіндік болса сұрағыңызды қайталап жіберсеңіз. Мен Панфилов ауданы, Абат ауылында тұрамын. Удостоверениямды 42500-ге салайын десем, кейін кетпеген дейді, удостоверениеңіз кетпеген деп, қалай тіркелмеген деп.
Жақсы көрермен, рахмет сауалыңызға. Я, жеке басымды куәландыратын құжатым тіркелмеген деп шығады дейді. Бұл мүмкін бе жалпы? Жоқ, мүмкін емес. Егер жүгіну керек, қайда барып кеңес алу керек? Егер де боксшы жеке бас куәлігін алар кезде, егер де боксшының мекенжайы болмаса, боксшыға жеке куәлік берілмейді. Жеке куәлік, яғни қабылданды ма, боксшының қандай да бір мекенжайына тиесілі, сол арқылы жеке куәлік беріледі. Енді боксшы жаңа карантин біткеннен кейін орталыққа жүгіну керек, көші-қон полициясына хабарласу керек, бізде отырған. Дәл осы жаңа жеке куәлікке байланысты, сосын мынау үй нөмірлеріне қатысты ешқайда тіркелмеген дегендердің барлығы болса, 14-14-ке звондап бұл мәселені шеше ала ма? Жоқ, тек қана төтенше жағдай біткеннен кейін барып қолға алына ма? Қалай болады? Жеке бас куәлігіне қатысты сұрақ болатын болса, жеке бас куәлігіне тек қана карантин біткеннен кейін ғана. Жақсы, түсінікті. Енді мынау WhatsApp әлеуметтік желісінен келген тағы бір хатты оқып жіберейік. Сәлеметсіз бе? Босанғаныма 10 күн өтті. Пособияға заявка берейін десем, баламның туу туралы куәлігін ала алмай отырмын. ЭЦП сұрайды. ЭЦП-ні телефоннан жасауға болмайды ғой. Не істесем екен, көмектесіңіздерші дейді. Жалпы туу туралы куәлікті қалай алады азаматтар? Бұл кісіге жаңағы сұрағымның басында осы бағдарламаның басында түсіндіріп кеттім ғой. Электрондық цифрлық қолтаңбадан бұрын бұл кісіге азаматтарлық мобильдік базасы дейді, БМГ дейді, база мобильный граждан. Соны өзің ял телефон арқылы біздің жаңағы 14-14-ке звондап, жаңа айттым ғой, виртуалдық ассистент дейді ғой, соған хабарласып, электронды түрде БМГ-сін алса болды, бір реттік парольмен. Одан кейін электрондық үкімет порталы ЕГОВ-қа кіреді, ЕГОВ-қа кіргеннен басты жаңағы парақшасында отбасы деген қадам бар. Сол қадамға басса, ары қарай жаңағы пошагу жазып тұрады. Ол жерде яғни өзінің болған жаңағы перзентханадан берген өзінің анықтамасы бар. Выписка дейді ғой. Болды, сонысымен өтеді, содан кейін барып ЗАГС-тен барып алады. Электронды түрде өтеді. Ешқандай қиындық жоқ. Жақсы, көрерменіміз өз сауалына жауап алды деп есептейміз толыққанды. Талғат мырза, енді өзіңіз білетіндей өмір бар жерде өлім бар. Қайтыс болуы туралы анықтаманында алатын еді азаматтар. Бұл мәселелер қалай шешіледі? Жаңағы өмірден өткеннен кейін жаңағы туыстары, яғни электронды түрде өзінің электронды цифрлық қолтаңбаны жаңағы немесе жаңағы БМГ дедік қой, жаңағы азаматтық мобильдік база арқылы, ЕГОВ арқылы жаңағы қайтыс болу куәлігіне өткізе алады. Ол жерде туыстары өз атынан өткізе алады ғой. Өткізе алады. Яғни туыстары болғанда баласы немесе әйелі немесе күйеуі өзінің өткізе алады. Ешқандай қиындық жоқ. Жақсы, Талғат мырза, бүгін уақытыңызды бөліп студиямызға келіп, көрермендеріміз үшін сауалдарына жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Жақсы жаңалықпен ғана жүздесейік. Жақсы. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт тамам. Мен сіздермен осы жерден қоштасамын. Дәл қазіргі уақытта бізге 50-ден астам SMS хат, сондай-ақ әлеуметтік WhatsApp әлеуметтік желісіне де 100-ден астам хат келіп түскен екен. Біз барлығын ескереміз. Міндетті түрде бүгін сіздерге жауап береміз. Үйде болыңыздар, өзіңізді де, өзгені де сақтаңыздар. Амандықта жүздесейік.